Италия Сенаты мигранттарға қарсы бағытталған жаңа декретті бекітті. Талаптары күшейтілген бұл құжаттың авторы осы елдің вице-премьері әрі ішкі істер министрі Матео Сальвини. Жаңа қаулыға сай мемлекет мигранттарды қабылдауға кетер шығындарын қысқартып, босқындарға қатысты процедуралар жеңілдемек деп жазады локал басылымы. Басты өзгеріс ретінде енді елде тұруға рұқсат берілмейтінін айтуға болады. Мұның орнына ерікті репатриация бағдарламасы енгізіліп, елге заңсыз келген мигранттарды арнайы орталықтарда ұстау шығындары қысқарады. Оларды елден шығару тәртібі жеңілдеп, Италия азаматтығын қабылдау ісі қиындатылады деп жазады локал. Жаңа өзгерістердің арқасында Италия жыл сайын мигранттардан 1,5 миллиард еуро үнемдемек. Сайлау алды уәдесін орындауға тырысқан ел үкіметі 2018 жылдың маусымынан бастап өзге ел азаматтарының заңсыз келуін шектей бастады. Тіпті өз айлақтарына осындай мигранттарды тасыған үкіметтік емес ұйымдар кемелерінің кіруіне де тыйым салды. Осындай қатаң шаралардың арқасында биылғы жазда Италияға заңсыз келген мигранттар саны бірнеше есеге азайды. Ал Италия үкіметі осылай көңілшектік танытқан одақтастар басқаларды әуре сарсанға салмай, өз аумағында қабылдай бергенін қалап отыр. Ал Samsung президенті адам ДНК-сына жасанды интеллектіні енгізуден сақ болу керек дейді. Business Insider басылымына берген сұхбатында Янг Сон болашақта адамның қалт еткен әрбір қозғалысы биомәліметтер қорының арқасында ұдайы бақылауда болатынын айтады. Бұлар геномды сақтап түрлі болжамдар жасайды, аурудың алдын алып асқынуына жол бермейді. Мәліметтер базасы үлкен бизнестің бір бөлігіне айналады. Аса мол көлемдегі деректерді қолданған компаниялар сіз туралы барлық ақпаратты жетік білетін болады. Осы дерек қорының арқасында әрбір қадамыңыз бен қозғалысыңыз түгілі қан құрамындағы өзгерістер, автокөлік туралы мағлұмат, ішім жеміңіз ғана емес, үйіңіздегі ауа температурасы да тайға таңба басқандай көрініп тұрады деген Янг Сон адамзат ақпараттың ашықтығына қатысты этика мәселелерін ескеруі керектігін айтады. Бүгінде жасанды интеллект пен дерекқорлары адамдардың денсаулығын жақсарту үшін қолданылып жатыр. Топ-менеджердің ойынша болашақта түрлі аурудың бастапқы кезеңін дәл анықтап, тиісті емдом жасау үшін геномның көлемді мәліметтер базасы болғаны жөн. Геномды зерттеу бағытында жасанды интеллектіні терең зерттеп, қолдану ісі кеңінен қарқын алады. Бұл жүйенің мінсіз болып жетілдірілгені соншалық толығымен сипаттап шығуы мүмкін емес. Алайда мұнша мол көлемдегі мәліметтер компаниялар теріс мақсатта да қолдануы ғажап емес. Дәрі-дәрмектің аурудан емдеп жазатын күшінің бәсеңдегені осыған дейін талай рет айтылып жазылып жүрсе де қоғам бұл қатерге әлі мән берер емес. Бұл жолы Цайт газеті түрлі кеселге қарсы қолданылар көптеген антибиотиктің қауқарсыз екендігін жазыпты. Дәріге төзімді бактериялардың кесірінен жыл сайын 33 мыңдай еуропалық көз жұмады екен. Пенициллин ашылған 90 жылдан кейін бактериялар антибиотиктерге төзімді бола бастады. Осыдан 3 жыл бұрын Еуропадағы 700 мыңға тарта адамнан табылған бактериялардың дәріге төзімділігі анықталды. Бұл жағдайлардың 3-тен 2-сі стационарда емделіп жатқан пациенттерден көрініс тапты. Олардың 33 мыңнан астамы түрлі жұқпалардың асқынуынан көз жұмды. Ғалымдар ұсынған деректер осындай. Бұл көрсеткіш Италия, Грекия, Румыния мен Португалияда жоғары, ал Скандинавия елдері мен Эстонияда және Нидерланд да төмен. Ал Германия бұл тізімнің бел ортасында деп жазады автор. Бір-біріне ынтызар адамдардың арасындағы қарым-қатынастың нығайып, жаңа бір деңгейге көтерілгенін қалай білуге болады? Штерн басылымының жазуынша, көңіл жарастырған жандардың жұбы мен деп бөлектеніп, өзімшілдік танытқаннан гөрі біз деп бірге болғанды қалай екен. Әрине, бұл үшін біраз уақыт керек, дейді Калифорниялық университет зерттеушілері. Сарапшылар осыған дейін 5000-ға тарта адамның арасында жүргізілген 30 зерттеудің нәтижесін талдап шығып, осылайша біз деген сөзді бақытты жұптардың көп айтатыны анықталған.